17 наурыз мәдениетіміз бен ұлттық салт дәстүрімізді ұлықтайтын күн. Бұл күн біздің ғасырлары бойы сақталған асыл мұрамызды, тіліміз бен өнерімізді, халқымыздың сан ғасырлық тәжірибесін бағалайтын, оны болашақ ұрпаққа аманат ету сәті. Ұлттың мәдениеті тек өткеннің айнасы ғана емес, біздің бүгініміз бен ертеңіміздің жолы. Бүгінгі күн осы мәдениеттің асыл мұраларын жаңғыртып, оны жалғастырудың басты кезеңі. Ұлттық байлығымызды сан ғасырлары бойы сақтап, келер ұрпаққа жеткізу біздің абыройлы міндетіміз. Мәдениетіміз мәңгілік болсын, салт дәстүрлеріміз ұрпақтан ұрпаққа тарап, ұлттың шырағы өшпесін.